Мына байрақ жүр. Байрақтың қасында бүркіт ұшып жүр, бүркіт қараңыздар. Қараңыздар. Бұл әлемдегі ең үлкен ту, әлемдегі. Бұндай болмаған, тарихта болмаған. Қараңыздаршы. Соны қуанып сіздерге көрсетейін деп жатырмыз. Міне мұнда бүкіл журналистер қауымы, жігіттер барлығы осында. Қараңыздар. Мына қараңыздар. Көк туымыз көк аспанда мәңгі желбіресін, достар. Қазақ халқы қияметке дейін мықты ел болайық. Ешкімге тізе бүкпейтін. Мына қараңыздаршы, қандай сұлу. Түх, бұл қазақ еліне сіздерге тарту. Ассалаумағалейкум, достар. Жаңадан кірген бауырларыма үлкен жаңалық. Әлемдегі ең үлкен туды аспанға ұшырып, мінекей қазақ халқына тарту етіп жатыр. Міне 800 метр, 800 шаршы метр, 3000 метрден биіктігінен туымыз аспанға көтерілді. Бұл әлемдегі ең үлкен ту болып есептеледі, достар. Міне қазір күннің көзінен өтіп жатыр қазір. Қандай керемет, иә? О, күннің көзін жапты. Күннің көзін жапты біздің туымыз. Байрағымыз мәңгі желбіресін. Туымыз биіктен желбірей берсін. Ой, әумин, әумин, аға, рахмет. Міне қазір қонайын деп жатыр. Ох, әне. О! Ай, керемет. Жөке, құтты болсын.